Сәлем, жігіт. Саламатсыз. А, бұл такси ма? Иә, такси, такси. А, не, мені Алғабас микрорайонына апарып саласыз ба? Жердің арғы басы болса да, апарып тастаймын сізді, бикеш. А, бірақ кішкене ұялып тұрмын да. Ұялмаңыз, бикеш, айта беріңіз. Ұялған жараспайды сізге. Ақшам жоқ еді. Сізге ақша ұстаған жараспайды, бикеш. Сіз үшін басқалар ұстау керек қой ақшаны. Рахмет, рахмет. Сонда ақшам болмаса да, қалаған жеріме апарасыз ба? Қаламаған жеріңе де апарам, бикеш. Сонда қай жерге? Мысалға, бірінші паркке апарам. Аха, сосын? Одан кейін саунаға апарам сізді. О, сауна, сосын? Сосын сізді қонақ үйге апарып, таңертең өзім шығарып салам. Жігіт ше? Еркек ше? Ата, келіңіз, келісті. Ей, қарындас, қандай ата? Қарындас! Келісті ме? Иә. Ой, айналайын, қазір. Ой, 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 тұр, тұр, тұр. Айналайын. Келісті ме? Осы бала ма? Ой, айналайын, ассалаумағалейкум. Айналайын. А, болды. Ата. А, Осы жігіт сізді қазір бірінші паркке апарып әбден қыдыртады, сосын ресторанға апарып әбден тойдырады, содан кейін сізді саунаға апарып шомылдырады. Ой, айналайын. Содан кейін қонақ үйге апарып, сізді ұйықтатып, демалдырып, таңертең ауылға апарып тастайды. Солай ма? Иә. Ой, Бәрі тегін. айналайын, көсеге көгерсін. Солай. Ал, кет, қай, үйге бар, қайт. Жақсы, ата, Ай, жаурап жақсы қаласың. жетіп алыңыздар, жолдарыңыз Бар, болсын. бар, ал, кеттік, жүр. Ай, бірден саунаға жүрші. Бірден саунаға жүр. Ойбай, мынау қаланың үйлерінде шомылмадым рахаттанып. Сосын тамағыңды гостиницадан жүр, кеттік, жүр. Айналайын.